Петропавлда ақша боп салады деген күдікпен екі жігіт ұсталды. Олар бірінші рет желтоқсан айында таныстарына қоқан лоққы көрсетіп 150 мың теңге талап еткен. Жәбірленуші полицейлерге арыз жазып 1982 және 1989 жылдары туған қала тұрғындары қолға түсті. Тергеу жүріп жатыр. Павлодар қаласында бір кеште карантин тәртібін бұзған 7 кәсіпкер анықталды. Полицейлер кезекті рейд кезінде кешкі 9-дан кейін жеткізіп салу қызметін көрсеткен дүкен кафелердің жұмысын тоқтатты. Қазіргі таңда тиісті іс қағаздар жиналып, әкімшілік хаттама толтырылды. Теміртау қаласында ауласында есірткі өсімдігін өсірген екі адам ұсталды. Олардың заңсыз әрекеті қара сора жедел алдын алу шарасы барысында анықталды. Тексеру кезінде күдіктілердің үйінен 69 түп көкнәр, 25 түп қара сора және 1 пакет тұқым дәндері тәркіленді. Қазір ер адам мен әйел қамауға алынды. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 3-ші баптың 1-ші бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Қазіргі таңда тиісті сараптамалар тағайындалды, тергеу амалдары жүргізілді. Солтүстік Қазақстан облысында екі ер адам судың құрбаны болды. Қайғылы оқиға Каменная көлінде болған. Төтенше жағдайлар қызметкерлерінің айтуынша, олар отбасылармен бірге демалуға келіп қонып қалған. Таңертең жігіттердің біреуі қызымен шомылып батып кеткен. Оны құтқарам деген досы да судан қайта шықпады. Қапшағайда наша сатпақ болғандар ұсталды. Жедел іздестіру шарасы барысында полицейлер жеңіл көлікті тоқтатып, жүк салғышынан бір келі есірткі затын тауып алды. Қазір осыған қатысты екі адам қамауға алынып, тергеу амалдары жүріп жатыр.